Махаббат көрпесі. 2-де 2,20 деген размері. Астары страйп сатин. Матасы өте әдемі, денеге жайлы. Пододеяльник ұстайды. Сырғанап кетпейді. Автоматта жуылады. Ішіндегісі гипоаллергенді Альпалюкс деген наполнитель. Мынау бір кісілік көрпе. 1,60-та 2,15 деген размері. Бұл бір кісілік. Бұның да астары осылай страйп сатин. Мынау тігістері былай ромбик болып жасалған. Мынау 50-ге 70 жастығы. Ішіндегісі жуылатын холофайбер. Мынау покрывало.